Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Қарағанды облыстық перзентханасында үшем дүниеге келді. Қаламызда дәстүрлі түрде ауыл береке ауыл шаруашылығы өнімдерін сататын жәрмеңке өтті. Қарағанды облысының шабандоздары биылғы маусымда жаңа Дубовка елді мекенінде өткен бәйгемен аяқтады. Қарағанды облыстық перзентханасында үшем дүниеге келді. Соңғы рет өткен жылы тіркелген бұл құбылыс ағымдағы жылы алғаш рет орын алып отырған көрінеді. Қазір үш нәрестені аман есен өмірге әкелген ананың да сәбилердің де денсаулықтары жақсы. Арнамыздың түсірілім тобы көп балалы отбасы атанған әулеттің қуанышымен бөлісіп қайтты. Сабир, Мелике, Мухаддам биылғы жылы шағарымызда туылған алғашқы үшем нәрестелер. Бір ананың құрсағынан шыққан ұл мен екі қыз қазан айының 17-ші жұлдызында дүниеге келген көрінеді. Бұған дейінде үш мәрте ана атанып үлгерген Лейла Эюбован отбасы енді көп балалы шаңырақ қайналып отыр. Жаңа туған шақалақтардың анасы ең алғаш үшемге жүкті екендігін білгенде бойын үрей билегенін жасырмады. Себебі жұбайының тұрақты табысы болмағандықтан алты баланы аяққа тұрғызу өте қиын болатындығын түсінген. Дегенмен сабырлық сақтаған ол бұл қуанышты жаратқанын сыйлаған бақытына балап отыр. Негізі бір бала өзіға барсам үшеу дейді. Сол шок болдым бір ай дейін, потом өтті бәрі. Все нормально. Неге шок болды? Ну, то, что қалай неғылам өсірем, да, қалай өсірем. Потому что үш балам бар ғой тағы. Сол қиын болады. Медицинада үшемнің дүниеге келуі үйреншікті жағдай. Десекте мамандар бұл құбылыстың жасанды ұрықтандыру барысында ғана жиі орын алатындығын алға тартады. Ал табиғи түрде үш нәрестеге жүкті болу бүгінгі таңда таңқаларлық жағдай десе де болады. Дәрігерлердің сөзіне сүйенсек, 8 айлық болып дүние есігін ашқан нәрестелердің бүгінде жағдайы қалыпты. Туылған кездегі әрқайсысының салмақтары орта есеппен 2,5 келі болған көрінеді. Бұл кісі кесір тірлігі арқылы босанды. Кесір тірлігін жасаған себебіміз бұл балалардың тез жатуымен бірінші ұрық жамбасымен жатты. Қалған балалар көлденеңнен сол баланың нақты дұрыс жатпағанына байланысты біз кесір тірлігін жасадық. Қазіргі кезеңде балалары жақсы, өзімен бірге балалардың жағдайы қанағаттанарлық жақсы жағдайда. Эюбовтар әулеті шаһарымызға осыдан 8 жыл бұрын еліміздің оңтүстік облысынан қоныс аударып келген көрінеді. Түбі тірік отбасы бүгінде 2 бөлмелі пәтерде тұрып жатыр. Отбасы мүшелері көбейіп жатқандықтан баспанамыздың шаршы метрлері де артса деп үміттенген. Үшемнің әжесі әзірге әкімшілік өкілдері үнсіз отыр дейді. Бүгінгі таңда бәрі де қымбаттап жатыр. Оны өздеріңіз де жақсы білесіздер. Көпбалалы отбасы болғандықтан қазірдің өзінде 2 бөлмелі пәтер тарлық етеді. Әрине әкімшіліктен көмек күтеміз. Мамандар үшем нәресте дүниеге әкелуде көптеген факторлар әсер ететінін айтады. Бұндай қасиет гендік түрде берілетін көрінеді. Сонымен қатар өмірге дені сау ұрпақ әкелуде жағымды жағдай мен көңіл күйдің маңызы ерекше дейді дәрігерлер. Ал біздің аймақта бұндай құбылыс жылына 1-2 мәрте орын алатын көрінеді. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков бірнеше басқарма басшылары және аудан қала әкімдерімен селекторлық кеңес өткізді. Онда елді мекендерді абаттандыру, санитарлық тазалау және көгалдандыру бойынша 9 айдың шеңберінде өткен жалпы облыстық сенбіліктің қорытындысы қаралды. Жиын барысында жауапты басшылар атқарылған істер бойынша аймақ басшысына есеп беріп, жан-жақты талқыға салды. Аталмыш мәселе бойынша облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының басшысы Сергей Касимов баяндама жасады. Оның хабарлауынша сенбілікке кәсіпорындар, мекемелер және оқу орындарының 10 мыңға жуық ұжымы немесе 230 мың адам қатысқан. Сенбілікті өткізуге мыңнан астам техника бірлігі жұмылдырылып, 21 мың гектар жер жөнге келтірілген көрінеді. Жергілікті мамандармен өткізген тексеріс барысында әкімшілік жауапқа 914 мекеме тартылып, 1 миллион теңгеге өтемақы алынды. 575 рұқсат етілмеген қоқыс үйінділері тазаланды.
Сонымен бірге елді мекендерді көгалдандыру 10 күндік өткізіліп, мыңнан аса ағаш көшеттері отырғызылды. Сенбілікке қаламыздың барлық жоғары оқу орындарының 16 мыңнан астам студенттері қатысып, өз белсендіктерін көрсетті. Сергей Касимовтың есебін тыңдаған аймақ басшысы 11 қазан күні өткен сенбіліктің ұйымдастыру жағынан алдыңғы шараға қарағанда жоғары деңгейде өткендігін атап айтты. Аумақтарды көшелерді жинастыруға шыққан адамдардың санында анағұрлым артып, 170 мыңға жуықтаған. Дей тұрғанмен кемшілікті тұстары да тіркелген. Атап айтқанда кәсіпорындар мен меншік иелері субъектілерінің мүмкіндіктері толық пайдаланылмай қалған. Қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету, қауіпсіздік және санитарлық, гигиеналық нормаларды сақтау мәселелері өзекті күйінде қала бермек. Тұрғын үйлер айналасындағы тазартылған жерлерге үнемі мониторинг жүргізу, аумақтарды ретке келтіру, көгалдандыру және санитарлық тазалау бойынша жергілікті өзін-өзі басқару комитеттерін кеңінен тарту керек. Оларды қажетті құралдармен қамтамасыз ету, қоқысты уақытында шығару сияқты мәселелерді назардан тыс қалмауы тиіс. Тұрғындарды 3 айлыққа тарту, оның мақсаттары мен міндеттері жөнінде жүргізген ақпараттық насихат жұмыстарын әлі де болса жүргізу қажет. Аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков талқылау қорытындысын шығара келіп, қалалар мен аудандар әкімдеріне бірқатар тапсырмалар берді. Атап айтқанда, өздеріне қарасты аумақтарды апта сайын аралап, елді мекендерді абаттандыру және көгалдандыру бойынша активпен штаб отырыстарын өткізу сынды мәселелерге ерекше көңіл аудару қажеттігін баса айтты. Санитарлық тазалау абаттандыру жұмыстары мен тек қаланың орталық көшелері мен даңғылдарын ғана емес, шеткерлеу аймақтарды, жеке секторларды да барынша қамту міндеттері қойылды. Мақсат Бесенаев, Олжас Габбасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші қараған телеарнасы. Қаламызда дәстүрлі түрде ауыл береке ауыл шаруашылық өнімдерін сататын жәрмеңке өтті. Оған аймағымызға қарасты 8 ауданның шаруа қожалықтары мен жеке кәсіпкерлер қатысты. Олар қой, сиыр еттерін нарықтағы бағадан әлдеқайда арзан етіп сатып, сондай-ақ картоп, қырыққабат, пияз, сәбіз, қаймақ, сүт пен айран өнімдерін ұсынды. Ажарлыда базарлы жәрмеңкеге жұрт легі таңертеңнен бастап толастамай ағылды. Ханшайым Рахымбекова жәрменкеге жүгіре жиналғандардың бірі. Қысқазығын қамдауға келген қария таңсәріден осы жерден жоғын түгендеп жүр. Елбасының тапсырмасы негізінде жүзеге асырылған игі шара әсіресе зейнеткерлерге жасалған әлеуметтік көмек болды дейді қартана. Содан енді біраз нәрсе алдық, жұмыртқа алдық, жұмыртқалары арзан екен, ірі екен, жақсы екен, жұмыртқалар соны алдым. Сосын мына бір көрпе жастық алдым. Сосын әйтеуір адамдар көп, енді ярмаркасы еті көп екен, бәрі жақсы. Енді жылда-жылда осындай ярмарка болып тұрсын, мына бізде зейнеткерлерге бір көмек болады. Енді рахмет бақ осы ярмаркада ұйымдастырған адамдарға рахмет. Аймағымыздың 8 ауданының диқандары қала тұрғындарына 600 тонна ауыл шаруашылығы өнімдерін ұсынды. Дәлірек айтсақ, 53 тоннадан астам ет, 17 тонна сүт өнімдері, сонымен қатар 120 тонна картоп, 250 мың дана жұмыртқа сатылды. Ең бастысы, халық тұтынған барлық өнімдер базар бағасынан анағұрлым арзан болды. Ал жиранадан ырысын жейтін ауыл еңбеккерлері өз өнімдерін делдалсыз тиімді өткізгендеріне қуанышты. Қазақтықымыз өте пайдалы денсаулыққа. Енді қаймақ бұрынғы сенімге кеткен етедегі қызыл жемшігімізді алып келдік, жентімізді алып келдік қоспамызбен. Товарымыз өтіп кетті, ештеңеміз қалған жоқ. Ауылдан сүт, қаймақ, майы кетті. Бәрі жақсы. Әлі адамдар келіп отыр. Өңірімізде теңге баға мәлсірегенімен көпшілік тұтынатын негізгі тауарлардың құны сақталған, яғни жәрмеңкедегі сатылған барлық тауарлар қолжетімді. Осында келіп жатқанда тауар өндірушілер тікелей ешқандай арасында бір араласатын сатушылар болмағасын бағалар кішкене төмендеу. Былай қарағанда мысалы ана сатып жатқан мына сиырдың етін 900 бір келі 900 теңге болып жатыр. Бұл әрине бүгінгі таңда мына дүкенмен салыстырғанда бір 10-15% ең кемі төмендеу. Бұл біздің да қала тұрғындарына бұл өте қызықтырады деп айтуға болады. Ел игілігі үшін өткізіліп отырған жәрменке талай жанның жоғын түгендеуге мүмкіндік берді. Енді бұндай шара 25 қазан күні, сонымен қатар тәуелсіздік күні қарсаңында өткізілетін болады. Мақсат Бесенаев, Олжас Габбасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение.
Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Ағымдағы жылдың 1-ші қыркүйегінен бастап, 2015 жылдың 30-шы қарашасына дейін Қазақстанда жасырын мүлікті заңдастыруға рұқсат берілген. Рақымшылық шарасы еліміздің экономикасын арттыруға сеп болмақ, аталмыш науқан қаламызда да жалғасуда. Рақымшылық шарасы бойынша бүгінгі күнге дейін әкімшілікке 1940 азамат кеңес алуға келсе, 55 адам өтініш білдірген. Оның ішінде тапсырылған 10 құжат қаралған. Келген жандардың көпшілігі тұрғын үй, дүкен, құрылыс нысандарын және жер телімдері сияқты жылжымайтын мүліктерін жекешелендіріп алуды көздейді екен. Бізге келген құрылыс нысандары мен жер телімдеріне байланысты шағымдарды жер қатынасы бөліміне, ал заң тұрғысындағы арыздарды әділет бөлімдеріне жібереміз. Барлық тапсырылған құжаттарды комиссия мүшелерімен бірге қараймыз. Аталмыш науқан президенттің тікелей тапсырмасымен қолға алынған. Жалпы құжаттарды 18 комиссиядан құралған 32 сараптамашы қарастырады. Ал облыста мүлікті заңдастыру бойынша 21 бөлім ашылған. Мерзімінен кешіккен заңсыз қаржымен жасырылған мүліктер кейін жария болатын болса қылмысқа тартылмақ. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Бақтияр Османов, 1-ші Арғын телеарнасы. Өткен аптаның аяғында елімізде рухани келісім күні аталып өтілді. Қилы заманды бастан өткерген ата-бабаларымыздан алтау ала болса ауыздағы кетеді, төртеу түгел болса төбеде келеді деген даналық сөз қалған. Осы сөзді қағида қылған қала әкімі Нұрлан Әубәкіров дін өкілдерін дөңгелек үстел басына жиып, рухани келісімді сақтаудың маңыздылығын әңгіме етті. Бірлігі жарасқан ынтымақ ел ғана алдында тұрған биік белестерді бағындыра алады. Мұндай ұлы мұратты сақтап, дамытуда татулық пен ынтымақтастықтың маңызды рөл атқаратынын елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев та өз сөзінде атап өткен болатын. Атаулы күн қарсаңында қала әкімі Нұрлан Әубәкіров дөңгелек үстел ұйымдастырып, өңіріміздің дін өкілдерімен келісім мен тұрақтылық мәселелерін талқыға салды. Барлығыңызды мерекелеріңізбен құттықтаймын. Бұндай мереке қажет. Көкейкесті мәселелерді қорғап, дұрыс шешім қабылдауға, күнделікті өмір құндылықтарын бағалауға, сонымен қатар кейінгі ұрпақтың болашағы жайында ой бөлісуге мүмкіндік береді. Қазақстанның біртұтас халқы бірге туған елдің болашағын жасауы керек. Әрине, бұл мейрамның маңыздылығы мен мәнін әрбір жас білуі қажет. Елімізде тұрып жатқан түрлі ұлт өкілдерінің конфессияаралық және достық қарым-қатынасын нығайтуға бағытталған жүйелі саясатымыз халықаралық қауымдастықта да ерекше құрметке ие. Дөңгелек үстел басына жиналған дін өкілдері көкейлерінде жүрген ұсыныстарын ортаға салды. Қазақстан тәуелсіздігін алғаннан бері діни қатынастар саласында теңгермелі мемлекеттік саясат жүргізілуде. Соның нәтижесінде ұлтаралық татулық пен ынтымақтастықтың, ауызбіршілік пен тұрақтылық, рухани сыйластық бүгінгі таңда біздің басты байлығымыз болып отыр. Қазақ елі жаңадан мешіттер, шіркеулер салып, дінаралық қақтығыстардың алдына тосқауыл қоя білген бірден бір ел. 1992 жылдан бері өткізіліп келе жатқан рухани келісім күні ел президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен өткізілген рухани келісімнің бүкіл әлемдік конгресінен бастау алған болатын. Жиынға қатысып отырған бірнеше дін өкілдері ынтымағы жарасқан Қазақстан жерінде тұрып жатқандарына қуанышты. Олардың айтуынша рухани келісім күнін осылайша атап өту елбасының тікелей атқарған қызметінің көрінісі. Біз бәріміз де адамбыз. Кімнің қай дінге сенетіні өзіне байланысты. Дегенмен бұл күнге келгенде баршамыз бірдей атсалысқанымыз жөн. Біздің ертеңгі тағдырымызға да байланысты. Шыны керек, қуаныштымын. Осындай алып та парасатты елде тұрғаныма.
Дөңгелек үстел басына жиналған мемлекеттік орган қызметкерлерімен кейінгі толқын рухани келісімді барынша жоғары деңгейде атап өтпек. Кездесуге келгендер бұл баймұраны кейінгі ұрпаққа сақтап қалу маңызды міндет деген тоқтамға келді. Мақсат Бесенаев, Олжас Кабас, Бақтияр Оспанов, бірінші қараған телеарнасы. Биыл әскери байланыс саласының қалыптасуына тура 95 жыл. Отанымыздың шекарасының беріктігі мен тұтастығын қамтамасыз етіп отырған қорғаушылар үшін бұл маңызды күн. Осыған орай қаламыздағы нөмірі 85-510 әскери бөлімінде кадет мектебінің түлектеріне ерлік сабағы өткізілді. Жас ұрпаққа патриоттық тәрбие беру мақсатында ұйымдастырылған шараны Қарағанды облысы жастары бастамашылығының орталығы қолға алған. Астана аймақтық қолбасшылығы кадет корпусы мен Таңшолпан балалар үйінің түлектеріне әскери тәртіп пен қатаң талапты көрсетті. Ал оқу техникасын көрсету барысында болашақ ұландар жан салмай атсалысты. Ер азаматтың бойындағы ерлік батылдыққа баулитынын түсіндіріп, ел ертеңі жауқазын ұрпақ екенін айтты. Өз кезегінде түлектер осындай шаралар бізге маңызды дейді. Біз әрине болашақта әскери мамандығын таңдағандықтан саланың қалыптасу барысын жете білуіміз керек. Сапқа тұру, техниканы қолдану, киіну деген секілді. Әсіресе отан алдындағы борышымызды өтеуден қашпауымыз керек. Сондай-ақ кездесу барысында оқушылар әскери қызметтің қыр-сыры, әскерилердің күнделікті тыныс-тіршілігі, ұлттық ұлан жауынгерлерінің қызмет барысындағы ерлік әрекеттер жайында салихалы да салмақты сөз қозғады. Очень много военнослужащих, которые были отмечены и не только командованием воинских частей, командующими войсками регионального командования. Я удовлетворен теми тренировками, занятиями, учениями, которые проводятся в масштабах сухопутных войск, вооруженных сил. Қазақстан Республикасы Астана өңірлік қолбасшылығының офицерлері мұндай іріде іргелі шаралар тағы да бірқатар аймақтарда өз жалғасын табады деп тарасты. Гүлезе Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қарағанды облысының шабандоздары биылғы маусымды жаңа Дубовка елді мекенінде өткен бәйгемен аяқтады. Бірінші орында Жамбыл облысынан келген Бауыржан Юсуповтың тұлпары қанжығасына байлап бәйгеге тігілген екі автокөлікте әулиеата өңіріне кетті. Ал Қарағандының сәйгүлігі жүлделі үшінші орынға орналасты. Ақ қарагер Әсет Найманбайдан, Төлқоңырдан, Төлқоңыр деп шырқаған Біржан Салдарды айталамыз ардақтағайын. Бәйгеге еліміздің барлық өңірлерінен жиналған шабандоздар келді. Өйткені келер көктемге дейін олар демалысқа кетеді. Яғни сәйгүліктердің осы жарысы биылғы жылдың қорытындысы. Алдымен әдеттегідей тай жарысы болып өтті. Бірінші және үшінші орында қарағандылықтар иеленді. Біз енді тай ғана қостық. Тайымыз осы жарыста үшінші орында иеленді. Бұл енді Қарағанды облысының жабылуы ғой, атты спорт несін. Сол бұл осы ең ақырғы бәйгі, осы мен келесі жылға бірінші майданға дайындалуға жөн көреміз. Тұлпарлар додасын 20 сәйгүлік қатысқан аламан бәйге қорытындылады. 20 шақырымдық қашықтыққа жарысқан жүйріктердің басым бөлігі жарақат алып, аламан бәйгеден шығып қалып жатты. Десек те бағымен бабы қатар шапқан жамбылдық атбегі Бауыржан Юсуповтың арғымағы оза шауып бас жүлдені иеленді. Төртінші бәйге ардақтағайын алдарыңызды! 70! Жамбыл облысы 50! Ал қарағандылықтар сапынан Боран Тергеубектің арғымағы қола жүлдені қанағат тұтты. Қарағандылық тұлпарлар жалпы командалық есепте алға тараздықтарды жіберіп, екінші орынға жайғасты. Бүгін енді осы Қарағанды облысы атбегілер жинап, осындай бәрі биылғы жалпы бәйге сезонын жабылуын атап өттік. Бұл жерде төрт дистанциялы жарыс болды. Ол тай жарысы, құлан жарысы, топ аламан. Топ пен аламанға мәшеле жүлде тігілді. Қарағанды облысы бойынша биылғы бәйге маусымы аяқталып, ең соңғы бәйгеде Жамбыл облысының тұлпарлары оза шапты. Талғат Халиұлы, Айдын Жахан, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымыздың кішкентай бүлдіршіндеріне 3 жылдан бері ұмытылмас балалық шақтың сәтін сыйлап жүрген Играйка балалар дүкені мерейтойын атап өтті. Атаулы күнге орайластырып, бүлдіршіндерге көтеріңкі көңіл күй сыйлап, балғындарға бас жүлде ретінде темір тұлпар ойнатылды.
Бас жүлденің иегері Людмила Николаевна немерелеріне ойыншықтарды әрдайым Играйка дүкенінде алатынын айтады. Шамалы уақыт бұрын осы дүкенде сауда жасау барысында түбіртекті сақтап арнайы лотерея ойынның мүшесі болған көрінеді. Бүгін немересімен көліктің иегері атанды. Қуанышында шек жоқ. Міне немереммен сыйлықтарды ойнатуға қатысып бас жүлде бұйырды. Біз әрқашан Играйка дүкен желісінен тауар аламыз. Мұнда ойыншықтар түр-түрімен, тіпті нәрестелерге арналған төсек пен арбалар да бар. Сапасы да ауыз толтырып айтарлықтай. Үш жылдық мерейтойға жиналған тұтынушылардың санында шек болмады. Олар сапалы және бағалы да тиімді санаған ойыншықтарын сатып алып жатты. Бізге Играйка магазині өте ұнайды. Осындағы ойыншықтардың бәрі качествосы өте жақсы. Ақырғы рет біз осы жақта племянникімізге төсек алғанбыз, кішкентай Люлька. Осыдан үш жыл бұрын ашылған сауда орнының бүгінгі таңда үш филиалы бар көрінеді. Дәл осы күні Теміртау қаласында Играйканың тағы бір дүкені ашылыпты. Дүкен қызметкерлері тұтынушылардың ойымен санасып, тек қаламыздың кішкентай тұрғындарына барлық жағдайды қамтамасыз еткен. Олар балалықтың балсатын сезінуге бүлдіршіндерді ата-аналарымен құшақ жая күтетіндерін айтты. Біз барлық кішкентай достарымызды Играйка дүкеніне шақырамыз. Мұнда әрдайым ойыншықтардың түр-түрі саудаға шығарылған. Сонымен қатар түрлі тосын сыйлықтар қала бүлдіршіндері үшін қарастырылған. Балалар әлемі Играйка дүкені балғындардың арманы орындалатын жер. Играйка дүкенінің тауарлары кедендік одақпен расталған. Ол деген барлық ойыншықтардың арнайы тексерістен өткенін білдіреді. Мұнда жаңа туылған нәрестеден бастап жеткіншектердің көңілін баурап алатын логикалық ойыншықтар да бар. Дүкен таңертеңгі 10-нан кешкі 8-ге дейін тұтынушыларды күтетін болады. Айман Сағатай, Шолқар Алтынбек, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кезекті спорт жаңалықтарына берейік. Кәсіпқой боксшы Геннадий Головкин 31-ші жекпе-жегін нокаутпен аяқтады. Мексикалық Антонио Рубионы 2-ші раундта құлатқан жерлесіміз бұл жеңісінде Қазақстанға арнады. Ең жоғарғы сыйақы 900 мың ақш долларын иемденіп, 3-ші чемпиондық белдігіне қол жеткізді. Когда меня спрашивают о национальности, я говорю: отец русский, мама кореянка. А мен қазақпын. Геннадийдің әкесі орыс, шешесі кәріс болса да өзін әлемге қазақпын деп мойындатқан былғары қолғап шебері. Кәсіби боксқа 8 жыл бұрын келген ол, бүгінде 31 кездесу өткізіп, барлығында жеңіске жетті. Соңғы жекпе-жегінде мексикалық Антонио Рубионы тіпті сол қолының жойқын соққысымен құлатты. 66 кездесу жасап, оның 59-ында жеңіс тұғырынан көрінген 34 жастағы Рубио 2-ші раунд ортасында нокаутқа кетті. Бойын мен қазақпын деген патриоттық сезім билеген әйгілі боксшы ең бірінші былғары қолғапты 8 жасында киген көрінеді. Дәл осы алаңда оның алғашқы тренері Виктор Дмитриев оны жарыстарға дайындап, өміріне үлкен серпіліс әкелген. Ол өте еңбекқор. Алла берген өзіндік қасиеті бар. Анасы спорт мектебіне әкелген күннен бастап тез көзге түсті. Міне әлемге өзін мойындатты. Тек менің ғана емес, барлық қазақстандықтардың намысын қорғап жүрген азамат. Ал Геннадий ресейлік боксшы деп ақпарат таратқан көрші ел сайттарының жалған мәліметі оның отандастары мен жанкүйерлерінің шамына тиген еді. Енді тіпті чемпионның анасы ұлының кезекті 31-ші жеңісін тек еліне арнайды дегеннен аспады. Тікелей эфирде рас, ресейлік деді, бірақ ол мүмкін емес. Ол барлық жеңісін еліне арнайды. Калифорниядағы жеңісі де Қазақстанға арналады. Оның отаны Қазақстан. Жанкүйерлер жіберген сауалдардың арасында сіз Қазақстан намысын емес, Ресейдің намысын қорғауға қалай қарайсыз деген сауалына боксшы: Ресей боксшысы ақштың мүддесін қорғай мекен, мен де сол сияқты тек өз елімнің намысы үшін тер төгемін деді. Ол барша қазақстандықтардың мерейін өсіріп, сенімін жоғарлатты. Гүлнезия Мирханқызы, Олжас Ғаппасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Дзюдо спортынан Қарағанды қалалық жекпе-жек мектебінің ашық біріншілігі өткізіліп, Қарағанды, Балқаш, Жаңарқа және Құрма өңірлерінен жиналған 80-ге жуық палуан бақтарын сынады. Жеңіске жеткен жас палуандар арнайы сыйлықтармен марапатталып, сонымен бірге республикалық додаларға жолдама алды. 98-99, 2000-2001, 2002, 2004. Дзюдо спорты кеншілер шаһарында ерекше қарқынмен дамып келеді. Қазіргі уақытта жергілікті палуандар азиялық, әлемдік ареналарда атой салып, ел абыройын асқақтатып жүр. Ал олардың ізін басып келе жатқан жас өспірім спортшылар да шеберлігін шыңдап, қалалық, облыстық додалардың төрінен көрінуде.
22 балл алып кетті осы жарысқа. Осы жарыстың, осындай жарыстардан балалар өседі. Сондықтан біз осындай жарысты көп жасауымыз керек. Болашағынан көп үміт күтетін балалар, бірақ бұл балалардың бәрі мен өз ақшаммен, өз қаражатыммен әкеліп отырмын. Бұл жарыс міне 3 возрастной группада болады. Сондықтан осы жарыста барлығы тәжірибе алмасып, үлкен нәтиже көрсетсе, бізге соны алуымыз керек. Бұл жарыста бірнеше жыл бойы Олжас Исаханов бағын сынап келеді. Күреспен айналып жүргеніне 5 жылдай болды. Ол қазір Құрма елді мекеніндегі орта мектепте жаттығып, жарыстарға шығып жүр. Соревнования хорошие. Күзгі уақытта спортшылардың жарыстарға шығатын маусымы басталады. Алдағы күндері Теміртау қаласында халықаралық турнир жалауын көтермек. Талғат Халиұлы, Айдын Жахан, Бахтияр Оспан, бірінші қараған телеарнасы. Аптаның басы дүйсенбіге келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздан 42-06-49 телефонына қоңырау шалып алыңыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.